Rizamız azat elden yerlerine. Osunday atağımen Kurmanqazı ауданында 7 мамыр Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрылғанына 30 жыл толуына орай мерекелік шара ұйымдастырылды. Басқосуда әскери өмір туралы бейнефильм көрсетілді. Сондай-ақ бір топ азаматтар аудан әкімінің алғыс хатын иеленді. Жауынгерлік рухында бар халқымыз үшін мерекенің маңызы жыл санап артып келеді. Отан қорғаушылар күнінің әскери қызметке қатысты барлардың ғана емес, әсіресе ер азаматтардың төл мерекесіне айналғаны қуантады. Оның да өз себебі бар. Өйткені ер азамат отбасының тірегі, сонымен қатар ол туған жерін, елін қорғаушы тұлға. Біздер кешегі ат жалында өскен ер жүрек Бөгенбай, Қабанбай, Наурызбай батырлардың қалын жаудан қаймықпаған Бауыржан Момышұлының ерлігін қастерлейміз. Бүгінгі сарбаздарымыз сол батырлардың ізін басқан жастар барын мақтан тұтамыз.